Армысыздар, құрметті спорт серіғау, эфирде спорт тайм хабары, және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Хабарымыздың бүгінгі тақырыбы грэплинг арналады, ал хабарымыздың бүгінгі кейіпкері Айдос Усабаев, осы спорттың бапкері. Айдос, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алдарыңыз қалай? Жақсы, шүкір Алла. Кеп алдық сіздердің жаттығатын жерге. Енді қазір күрес түрлерінің ішіндегі ең танымалы және ең қарқынды дамып келе жатқан түрі осы грэплинг деп естиміз. Осы спорттың қандай ерекшеліктері бар, басқа күрестен айырмашылығы қандай, және қандай әдіс тәсілдері бар, солай сіздерден үйренейін деп едік. Бұл күрес түрі, былай айтқанда, жасы өте жас, кейін шыққан. Осы бастамасы Америкада басталған, сол жерде құралған осы спорт түрін. Бұл күрес түрінде 90 жылдары бері дамып келатыр. Бәрекелді. Ондай болса, Айдос, енді хабар барысында ары қарай тарихымен танысып жатармыз. Ал қазір мен жігіттермен бірге жаттығып, үйренейін. Тамаша. Сіз онда жаттығу бастаңыз. Үйретерсіз. Айдос айтқандай, бұл спорттың тарихы алғаш Америка құрама штаттарынан бастау алған. Спорт әлеміне грэплинг дейтін терминді енгізген кәсіби палуан, дзюдодан ақш чемпионы Джин Либел болатын. Жапон күресімен күрестің басқа да түрлерінің қосындысынан әмбебап жекпе-жек шығаруды көздеген Либел өз мақсатына жетті. Қазір грэплинг төрткүл дүние көзтіккен, қарқынды дамып келе жатқан спорт түрінің біріне айналды. Ал елімізге ол 2000-ші жылдардың басында келді. Енді бұл спортта да әдеттегідей бірінші осындай дене қыздырудан дайындықтан басталады екен. Енді ары қарай қандай әдіс тәсілдері бар? Жаттығу қандай процеспен жалғасады? Соны білейік. Айдос, сіздерден де өзге спорттардағыдай, өзге спорттағыдай бірінші жаттығулардан басталады ғой. Енді одан ары қарай қалай жалғасады? Не істейсіздер? Бізде қазір арнайы жаттығулар бар осы күреске. Жаңағындай еркін күрес болсын, дзюдо күрес болсын, басқа күрес түрлерінен айырмашылығы бар. Қазір өздеріңіз көресіздер. Жаттығуда қандай айырмашылықтары бар? Не істеп жатыр қазір? Бізде қазір әлі базовый істеп жатыр, кувырок, айналу, алдыға, артқа айналу жаңағы. Негізгі жаттығуға көшкен жоқсыздар? Жоқ, қазір осыдан осы бір 3-4 жаттығудан кейін көше бастаймыз. Сол кезде айырмашылығын көресіздер. Басқа күрес түрлерінде бұл жаттығуларды қолданбайды негізі. Бұл бізге бірақ керек. Өйткені біз жерде көп күресеміз, партерде. Сол үшін партерде қозғалыс несі жылдам болу керек, икем болу керек. Сол үшін осы жаттығуларды біз қайталаймыз күнделікті. Демек, мына бір әдіс әрекеттерді еркін күреске, грек-рим күресіне барсаң көрмейсің, ә? Жоқ, жоқ, оларда өздерінің арнайы бар шығар, тағы да жаттығулары. Әр күрестің өзінің арнайы жаттығуы. Бізде бөлек. Біздің арнайы жаттығулар олар қолдамайды, өйткені оларға бұл керек емес деп ойлаймын. Олардың күрес жаңағы ережелеріне сәйкес. Ондай болса, ары қарай бақылай берейік. Грэплингтің жаттығуларын жастармен бірге жасап көрдік. Шынымен өзге спорт түрлеріндегі қимылдарға ұқсамайтын тұстары көп ақ. Біздің кейіпкер бұл жаттығулардың әрқайсысы маңызды дейді. Өйткені бәрі де тек грэплингтің ерекшеліктеріне қарай ойлап табылған. Артық кем ештеңе жоқ. Басында өрендер жақсылап қыздырынып, жаттығудың келесі кезеңіне ауысады. Айтпақшы, бұл спорттың өзі іштей екіге бөлінеді. Айдос, енді грэплингтің өзі іштей екі бөлімге раздел дейді ма? Екі бөлімге бөлінетінін естігенбіз. Сіз анықтап бересіз ба? Екі дисциплина бар бізде. Біреуі жаңағы киімсіз күресіп, кимоносыз. Біреуі жаңағы шорты, футболка, рашгард деп аталады. Бізде жаңағы күрес түрлеріндегідей түске бөлінеді, жаңағы қызыл бұрыш, көк бұрыш деген. Сол біз күресетін жаңа алан, ковер, еркін күрес, грек-рим күрес, самбо күрестер күресіп жатқан ковердің үстінде күресеміз жарыста. Қызыл шемерімен сол барлық ережелері ұқсас, бірақ именно күрес ережесі басқа бізде. Есеп жаңа бал дейді ғой. Бал ұпай саны басқаша беріледі. Есептеледі. Сол бізде негізі күресте жаңа ги, ноуги деп бөлінеді. Екіге бөлінеді. Бірінші күні ноуги деген әдіс өтеді, жаңа шорты, футболка, рашгард. Сонымен күресеміз, а екінші күні кимономен күресеміз. Ол да қызыл түс, көк түс. Оны ги деп айтады. Оны ги деп айтады. Ги деген негізі Японияның кимоно деген сөз ғой, ги деген. Бізде енді кимоно деп сөйлеп едік, негізі ги деп айтылады шетелде. Бірақ енді өзіңіз хабар басында айтқандай, Америка, ақш жерінде пайда болған спорт түрі. Иә, 90-шы жылдары есімін ұмытып тұрмын, бір кісі ойлап тапқан, осы бүкіл жаңағы қандай күрес түрлері бар, бәрін қосқан, содан грэплинг деп ойлап шығарып, ережесін нетіп, жаңағы ұпай сандарын бекітіп, утверждать етіп, солай пайда болған. Қазіргі заманда профессиональный грэплинг несі бар, ол EDCC деп аталады, бірақ ол федерация емес, организация. UFC деген ММА бар ғой, иә. Сондай ұжымда ол 2 жылда бір болады, ол профессионалдар көрсетеді басында ол жерде. Ол жерде кішкене ереже басқаша кішкене. Ұпай санын саналмайды дегендей. А бізде мына UFC деген организация бар. Бұл әуесқой. Иә, әуесқой спортшылары.
Бұжеде жанағы еркін күрес, олимпийский дисциплинадан грек-рим және әйелдер күресіне бізді төртінші күрес қылдырып қосып отыр, бірақ біз әлі олимпиадалық спорт түрі емеспіз. Бірақ ересектер арасында әлем чемпионаты, Азия чемпионаттары бірге өтіп отыр. Ересектер арасында. Осы 2019-да Нұр-Сұлтан қаласында әлем чемпионат бірге өтті. 19-да, иә? А бірақ болашақта олимпиада бағдарламасында енет деген үміт бір бар ма? Мен өзім ойым, осы бір 2-3 олимпиадада кірмесе де, келесі олимпиада болашақта енді күрестің несі болады деп өзім сенімдімін. Грэплинг расында ерекшеліктерге толы спорт екен. Балалар жүгіріп, секіріп, керіліп болғасын бірден әдіс тәсілдерге көшпейді. Жалпы дене қыздыруға арналған жаттығулардан кейін белгілі бір тәсілдің алдында жасалатын қимылдары да бар. Мәселен, бейденбола дейтін әдісті жасамас бұрын балалар мынадай жаттығуды істейді. Онсыз бұл тәсілді ойдағыдай орындау мүмкін емес. Көрсетіп отқан бейденбола әдісін қолдану үшін осындай соған арнайы жаттығу бар. Осы жаттығуды қайталап біраз нет көріп бар жасамаса, ол прием өте кішкене қиын болады жасауға. Күрделі приемді. Сол үшін бұл жарақат алғанда емес, икем кемейді негізі. Бұл адам гравитация ғой бұл жерде. Жаңа айналып атқанда не істегенін түсінбей қалады адам, и позицияны жоғалтып алады. Сол үшін айналып үйретеміз осылай. Көрсет нұр. Қазір айналып отыр. Қазір мына айналып отыр. Бұл жерде қолды, аяқты мына. Қазір осы құр жаттығудың өзін істеген бейденболаға көшпей құр осы бейденболаны жаттық істей бер. Осы жаттығуды істеген өзінде қазір кейбір оқушылар қателеседі негізі. Бұл жерде гравитация жоғалтады жаңа, айналып атып несін жоғалтып отыр. Тепе теңдігі направлениесін қайда кетіп бара жатқан. Бұл жерде қолмен зақылады жаңа, аяқ кіргізу, аяқпен тартылу бәрі жұмыс істейді бұл жерде. Өте күрделі. Мұндағы жекпе-жекте спортшылар қарсыласын бозгілемге жығып алып, сол жерде әдіс тәсілдерін жүзеге асырады. Грэплингтегі бас дәреженің бірі әдіс кезінде қарсыласты 3 секунд бойы қимылсыз ұстап тұру керек. Әдісіңізді мүлтіксіз орындағаныңызбен сол 3 секунд ережесін сақтамасаңыз, онда еңбегіңіздің еш кеткені. Мәселен, жарыс талабына сай шартты уақыттан аз не одан асып 4-5 секундқа жалғасса, ұпай есептелмейді. Ал ондай болса, бұл ереженің қалай жүзеге асатынын бейденбол әдісі арқылы байқап көрейік. Бізде мысалы арқан алады ғой. Арқан алған кезде 4 ұпай береді. Арқан алу мысалы ММА-де үстіге отырады ғой, маунт дейді ғой, артқа отырып алады ғой, сол сияқты. Маунт позиция дейді. Ана бэк маунт дейді, арқан алған. Ол екеуіне 4 ұпай береді. Неге? Өйткені осы 2 ұпай, осы 2 позицияны алған адам өте қауіп төндіреді жаңа қарсыласына. Мысалы үстіге шығарып қойған или арқан беріп қойған. Өйткені арқасын көрмейсің, ұру ММА-де де сол ғой, арқан берген жаңағы үстіне отырғызып қойған, ол жаңа өте жаңа қауіпті позиция, содан осы позицияларға ең үлкен бал бізде 4 ұпай. Сол балдарды көрсетесіз бе? Қазір көрсетейін. Мысалы, бейденбола деген прием бар бізде. Міне, бейденбола шабуыл кетеді осы жерден. Аяғын байлайды. Міне, айналып арқан алу дейді. Міне, бұл жерде егер аяғы бір аяғы шығып кетсе, иә, мында ұпай саналмайды. Екі аяқ толықтай кіріп тұру керек, және айқаспау керек. Тапсырақ құшақтап тұру керек. Иә, былай айқасташы аяғында. Былай айқасса, ұпай саналмайды. Аяқ былай түзу тұру керек, бірақ екі шаттың ортасында тұру керек. И арқа мен төс қарсыластың жаңағы жасап жатқан адам бірге тиіп тұру керек. 3 секунд 4 ұпай. Бізде әр контроль 3 секунд. Ұпай беретін алдында позицияны қарайды. Егер тура осылай ұстап 2 секунд болып ана қыз аяғын шығарып жүрсе, ұпай саналмайды. 3 секундта толық ұстаса, 3 секундтан асып кетсе, уже 4 ұпай бар. Грэплингте әдіс тәсіл көп екен. Мұндағыдай тәсілдердің алуан түрлілігін көп кездестіре бермейсіз. Лебел ойлап тапқан күрестің әмбебаптығына таңғалмау мүмкін емес. Бір әдісіңіз ойдағыдай болмаса, басқасына көше беруге болады. Көшкенде қалай енді? Іліп алып кететіндей шеберлігіңіз болса, мархабат. 1, 2, 3. 2 ұпай бар. Дізеге ауырту тәсілі кетті. Дізеге. Ұзат жіберілді. Енді басынан бастайсың қайтадан. Басынан баста. Мынау енді мысалы қарсыласы дізеге ауырту тәсілін жасап жатқанда қарсыласы қарсыласады ғой. Спортшы бермеуге тырысады. Сол моментте қараңыз қай контрат сабмишет етеді. Жоқ, қарсыны сабмишет етеді. Алдайды. Мысалы күлшкі деген бұтақтау жер тоқтады. Мына күлшкі деген болевой тобыққа істелінеді. Тобыққа. Тобық қайырған кезде бұл спортшы дізесін бермеу үшін қорғанды ғой. Енді мына тобық кетпеу үшін мына аяғымен ананы тебеді. Замок түзеді, болевой кетпеу үшін. Осы моментте қайтадан дізеге шығады астында спортшы. Енді қараңыз, басында басталған атакамыз осы аяққа, осы приемға басталған негізінде. Бірақ спортшы, бұл да осы спортшы болмайды ғой жарыста. Ол жаңағы қорғанғаннан кейін оны алдап басқа атакаға
жана бүкүл несин вниманиясын жиберип, сосын кайтадан осы аякты кайтадан алып алдым. Казыр басынан баса тагы көрсөтөмүз. Энди бизде Айдостун шакирттериндей тажрыйба менен шеберлик жок арине. Дегенмен болмасаң да уксап бак деген аздаган убакытта көргөн түйгөнүмүздү сынап көрөйүк деген максат менен бакерден эң карапайым адисти үйрөтүүнү сурадык. Гард деп аталат основной. Жабык гард, закрытый гард. Осылай бизде күрөсө берет. Мен оборонам. Бизге положениема? Жок, я партерге түшкөн кезде мен корганып дем алгым келсе, гард жабам бул аякты. Мына. Энди караңыз, ага, мынау открытый гард деп аталат. Ага. Мынау колду ставасам, итеп турсам, мына спайдер гард деп аталат. Спайдер гард. Ага. Сосын делариба бар тагы да. Мындай бир аяк булай турат, бир аяк сырттан кеп, мына аякка киргизем. Мына делариба гард деп аталат. Халф гард деген жартылай гард. Жанагындай. Не болмаса, булай көрөсөм, не болмаса экинчи жакка көрөсөм. Мына. Осы гардтын түрлөрү. Гардтын бир нече түрү бар экен. Е. Энди караңыз, мисалы, гардка келген кезде бул жерде менде де мына карсылас эгер маган адистүү үчүн биринчиден бул гардтан чыгуу керек. Мына закрытый гардка түшкөндөн кийин бул бир талай күчүн осуна чыгууга колдонот. Бул жерде атака мен истейм көбүнесе. Закрытый гардтан. Сол үчүн колду байлайбыз. Аяк коебуз. Мына колду блокировать этебиз. Итеребиз да колду ауырту тасмасына чыгабыз мына. Көрдүңүз бе? Тоже гардты жатуудун үлкен артыкчылыктары бар экен. Энди тагы адис асынан мына колду итеребиз да аякты итеребиз. Мойнуна. Булай карай чыгабыз. Кылкындыруу адиси. Үч бурч деген баары таанымал го, треугольник деп аталат. Осы кылкындыруу адиси. Эрежеси жекпе-жекте, аралаш жекпе-жекте таанымал адистер го. Иә, иә. Көрүп тургандарыбыздай, мына бир айналдырган 2 мүнөттө канчама адис тасилдерди көрсөттү. Энди биз де өзүбүз да үйрөнүп көрөйүк. Иә, өзүңүз. Бирок дегенмен үйрөнүүгө болот чыгар адам ниет этсе, иә. Иә, ол уақыт қой, уақыт көрсөтөт ол. Ну да, бизге бир адистерди үйрөтөсүз. Каз кайталайык, жасап көрөйүк. Нормен. Аз эмес ба? Ау, салмага. Жо. Өзүңүз күрөш көрөсүз, айтасыз. Призер мира. Так, читтен сурашын дейсиз ба? Ол призер мира бала. Ага, устадым. Ага, жаубаңыз гартты. Ага. Жанаңды итериңіз ішке. Ага, енді қараңыз, мен лақтырған кезде өзіңізге қарай тартыңыз қолды. Ага, вот. Мына асықпаңыз, асықпаңыз жаппаңыз. Мына аяқты былай қарай әкеп басыңызды. Крючок қой. Ана аяқты ар жақтан жоғары көтеріңіз. Былай, максимально тебіңіз жоғары қарай. Жоғары қарай тебіңіз. Енді мына жерге келу керек, мына жерге келу керек. Мына жерді мына жерге келу керек. Созыңыз арала. Енді қараңыз. Мына қолды итересіз мына жаққа қарай. Аха. Былай ма? Аха. Енді қараңыз. Мына жіберсеңіз, мынаны ішке қайырыңыз, аяққа кіргізіңіз, аяғына. Қарсыласын ішіне кіргізіңіз. Алаққандай. Енді тартылыңызда құйрығыңыз шығарыңыз. Жоқ. Басыңызды, денеңізді қолыңызға қарай, құйрығыңызды былай қарай. Иә, енді тоқтаңыз. Үш бұрышыңыз сіздің дұрыс шабылған жоқ. Тоқта, асықпаңыз, бос ұстаңыз аяғыңыз, қатаймаңыз. Аха, міне. Болды, асықпаңыз. Болды, енді жібересеңіз қолын. Енді ана қолыңызды әкеңіз, арғы қолыңыз. Шығарбаңыз. Аха, сіз бұрылып алдыңыз ғой. Енді қолын басына қоясыз, былай. Аха, енді қараңыз. Мынаны қысасыз да бұтыңыз дейді. Бірге қысасыз ғой, болды. Басын тартасыз. О, міне. Бүгүн алгач рет грэпплингке катышып, жеңиске жеттик па? Рахмат. Жалпы Айдос, мен сияқты алгач залга келгенде осы грэпплингти үйрөнөм деген үмүткерлер үч бурч бар, баганагы рычагыңыз бар. Негизги адистер классика дейсиздер ма? Соларды үйрөнүү үчүн канча убакыт жумсайт? Неше убакыт үйрөнүп кетүүгө болот? Менде бар шакирттер, бир айда үйрөнгөн бар. Бир айда. Бар жарты жыл үйрөнгөн адамдар бар. Адамдын анатомиясына байланыштуу го, мисалы агач ар түрлүү болот го, жумсагы болот, катысы болот. Адамдар да ушундай болот. Икеми, иә. Биздин кейипкер грэпплингден бурун эркин күрөс, джиу-джитсу менен айналышыпты. Уруп согатын катыгездикке толу спорттордон көрө корганышка, каршыласты мейлинче жаракаттамайтындарына жаны жакын болду. Сондуктан джиу-джитсу грэпплингди таңдадым дейт. Бир кызыгы Айдос бул спорттордун адис тасилдерин арнайы бир бапкерден эмес, YouTube желиси аркылуу үйрөнүптү. Адам согуп он, төбөлөс он тоже дурус эмес деп ойлодум бир жагынан. Және оған үлкен қаражат керек, жоғары жаққа бару үшін спонсор керек, база керек, лагерь керек. Соның бәрі бізде жоқ болды өзі. Дамымаған енді қазір жастарда бәрі бар ғой енді. Сол себептен өзім былай кезінде ана Грейси деген ағайындар болған. Ана Ройс Грейси деген байес болған. Кезінде UFC-де төрескен қарсыластарын көбісін соқпай, қылқындыру әдісі, ауырту әдісімен жеңіске жетіп отқан. Соның стилін қарап өзіме ұнайтын. Содан YouTube-ты қарап осы талдықорғанда джиу-джитсумен айналыстым.
спортпен 2012-ден бастап. Айдос алғаш талбуранға партер күресін алып келген маман екенін бірі білсе, енді бірі білмейді. Ал 2018 жылы ол грэплингке түбегейлі ауысып, бапкерлікке бет бұрды. Содан бері талай шәкірт болып, көптеген чемпиондарды тәрбиеледі. Олардың қатарында әлем, Азия біріншіліктерінің жеңімпаздары мен жүлдегерлері бар. Бізде ересектер арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегері бар. Кәрімжанов Данияр деген жігіт бар. Одан кейін Бари Бекир деген бар, осы Нұрсұлтан қаласында өткен әлем чемпионатын 2019-да қола жүлдегері болды. Арайлым Мекенбаева деген қызымыз бар, ол қыз әлем чемпионат қола жүлдегері болды осы 2019-да. Одан жаңағы дюшшадан бері тәрбиелеп келеатқан, сол джиу-джитсудан бері алып келеатқан оқушыларым да орын алып отыр. Нұрмұхамбет Жандос деген оқушым жастар арасында 2018 жылы күміс жүлдегері болды әлем чемпионатын. Одан кейін Елдос қызы Ботагөз деген қызым 2019 жылы Баку қаласында өткен әлем чемпионатын жастар арасында әлем чемпионы болды. Ақажан Ақжан деген оқушым кадеттер арасында 2019 жылы сол Бакуда өткен әлем чемпионатында чемпион атанды тоже. Бала жетеді екен ба? Бала жетеді менде, Аллаға шүкір. Айдостың қарамағындағы қыз-жігіттердің қай-қайсысы да сен тұр, мен атайын дейтін мықтылар. Соның бірі Жандос. Джиу-джитсу грэплингтен жоғары нәтижеге жеткен палуан енді аралас жекпе-жекте бақ сынаймын деп отыр. Әуесқойлар арасындағы аламанға қатысып үлгеріпті. Енді аралас жекпе-жектің кәдімгі кәсіби деңгейінде бақ сынау жоспары бар. Мен 2015 жылдан бастап осы джиу-джитсуға келгем. Мен бірінші джиу-джитсу бөлімі болып саналды бұл. Джиу-джитсу бөлімінде 2015 жылы келіп, 2016 жылы Қазақстан Республикасының чемпионы болдым. Содан бастап ең бірінші әлем чемпионатына бардым. Өзімнің жастар арасында 3-ші орын алдым. Қола медальға ие болдым. Содан бастап жалғасып келеді. Әлі де осы тренировканы істеп келемін. Бірақ қазір Алматыға оқу бойынша Алматыға ауысып, Алматыда да осымен айналысамын. Грэплингпен ба? Грэплинг, онда MMA-мен айналысамын. MMA-мен грэплингті де істеймін. Айтты ғой жаңағы, MMA-ға ең керек спорт ол грэплинг деп. Мен осы грэплингтің арқасында қазір MMA-да өзімді жақсы көрсетудемін. Қазір аралас жекпе-жекте аты әлемге танылған спортшылардың басым бөлігі грэплингті жақсы меңгерген шеберлер. Басқасын айтпағанда, Хабиб Нурмагомедовтың өзі осы спорттың арқасында біраз жеңіске жетіп, мықтылығын мойындатты. Мамандардың айтуынша, аралас жекпе-жектегі батырларға грэплинг міндетті түрде керек. Жан-жақты ұрыс салатын спорт түрлеріне партер күресінің пайдасы көп екен. MMA қазір спорт номер 1 ғой, былай шынын айтқанда боксты да осы кетті. Аралас жекпе-жек. Бірақ MMA-де грэплинг білмеген адам алысқа бармайды. Оның өзі мысалы Хабиб Нурмагомедов деген боец бар. Ол жігіт, ол жігіттің грэплингтің уровені мысалы мықты ударник шықты, Конор Макгрегор бар, Дастин Порье бәрі ұтылып жатыр ғой енді. Грэплингтің арқасы дейсіз ғой? Иә, ол енді дисциплинаның арқасы ғой, мықты спортсмен ғой, тәртібі де дұрыс. Бірақ грэплинг ең мықты боец сол. Бәрекелді. Енді қазір әлемде әлемдік спортта аралас жекпе-жектің бәсі жоғары болып тұр ғой. Демек, оның үшін негізін қалайтын осы грэплинг десеңіз. Иә. Демек, грэплингте болашақта олимпиада бағдарламасына кіріп қалар. Иә, иә. Сол үміт қолыңызды жалғастыра беріңіздер. Жақсы. Хабарды беріп қойыңыз. Все, давай. Иықтан кейін сразу мойынға көшіңдер. Грэплингке қыздардың да бар таласы. Бұл сөзіміздің дәлелі ретінде осы спорттан әлем чемпионы Әйгерім Әбілқадырованы, олдар арасындағы ел біріншілігінде жүлдегер атанған атыраулық кішкентай әдемі Дүйсенғалилардың есімін айтуға болады. Түсірілім барысында да бұрынды спортшының қарасы аз еместігіне көз жетті. Мәселен, Ботагөз дейтін қарындас грэплингтің қыздар үшін ешқандай зияны жоқ дейді. Қыздарға ыңғайлы деп айта аламын, 100%-ға, себебі ұру жоқ. Және күрескенге әркімнің өзінің қыздарының несі болса, ынтасы болса, онда әрбір спорт ыңғайлы болады деп ойлаймын, кімге қызығушылығы соған байланысты. Қыздар алып кете алады деш? Иә, алып кете алады, қиын емес. Мен мектеп қабырғасына негізі бастағам, 13 жасымнан бері қатысам, қатысқаныма уже 7 жылдай болып қалды. Ең бірінші келгенде бізде джиу-джитсу болған, джиу-джитсуға қатысып, джиу-джитсумен 4-5 жылдай айналысам, ал грэплингпен ауысқаныма уже 2-3 жыл болды. Бірақ екеуісінде бірге алып жүрмін. Айдос пен шәкірттері әлем біріншілігінде топ жарып, жүлде тұғырынан көрініп жүр. Енді грэплинг олимпиада бағдарламасына енсе деген үміттері де бар. Олай болып жатса, бұл байрақты бәсекеде де намысты қолдан бермейміз деп отыр. Ендеше сәттілік серік болсын дейміз. Алтын уақыттарыңызды, денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.